Медицинаның қажет емес дейтін саласы жоқ шығар. Армысыз қымбатты көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Біз бастаймыз. Бүгінгі тақырып жалпы... Бүгін біз баланың денсаулығын қадағалаушы дәрігерлер, яғни педиатрлардың бала өміріндегі маңыздылығы қандай екендігі жайлы әңгіме өрбітпекпіз. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз әдеттегідей 4757, ал қала коды 87282. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. Алматы облысы бойынша міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының медициналық қызмет сапасына мониторинг жүргізу бөлімінің аға эксперті Майра Айтуарғызы және Жетсу келіндер орталығының мүшесі Маржан Аманғызы. Судьямызға қош келдіңіздер. Енді жалпы әрбір ата-ананың көкейінде жалпы біздің сәбиіміз дұрыс дамып келеме деген сауал тұрады. Қандай ата-ана болсын өзінің сәбиінің өміріне жаңағыдай өте бір жауапкершілікпен қарайды. Қандай жаңағы дәрігерге қаратып жатырмыз, ол дәрігер жаңағы дұрыс білім алған ба, барлығын білеме деген сияқты. Енді Майра ханым, өзіңіз педиатр маманы болып жұмыс істедіңіз, сол мамандықта оқыдыңыз. Жалпы, не себепті осы мамандықты таңдадыңыз? Жалпы, бұл мамандықтың қыры мен сырына біраз тоқталып өтсеңіз. Бала кезгі арманым, кішкентай балалар далада қыздар скакалка теуіп, секіріп ойнап жүрген кезде мен қуыршақтарға укол салып ойнайды екем, дәрігер болам деп содан. Мен бала дәрігер болам деп өзім кішкентай кезінен өзіме сондай мақсат қойдым. Сол мақсатыма жеттім деп ойлаймын. Жаңағы әлемдік балалар доктор атанған Леонид Рошальді білесіздер. Сол кісі айтқан екен, баланы тек педиатр емдеу керек деп. Сондықтан қазір педиатрлар жетіспеушілігі елімізде өте өзекті мәселелердің бірі. Оның себебі, жаңағы 2011 жылғы 2015 жылдар аралығында педиатрия факультетін жабу туралы шешім қабылданды. Ол жаңағы шетелдік, шетел мемлекеттерінің тәжірибесіне сүйеніп, солай шешім қабылданды. Алайда осы сол жабылған уақытта көп ата-аналар зардабын тартты және денсаулық сақтау саласында да көптеген мәселелер туындады, балалардың денсаулығы күрт қиындады десе де болады. Сондықтан қайтадан ашуды ұйғарып, қазір жалпы тәжірибелік дәрігерлер қарап отыр ғой. Бірақ мен ойлайым, өзім ойым бойынша педиатр сияқты егжей-тегжейлі баланы қарамайды. Қанша отбасылық дәрігер болса да қарамайды. Оның себебі міне, педиатрияның өзінің 26 тармағы бар. Ол жаңағы перинатолог дейді. Ол құрсақта жатқан кезден басталады. Сол баланы қарайтын, тексеретін маман, одан кейін неонатолог дейді. Ол жаңа туған баланы ғана қарайды. Босану перзентханадан шыққанға дейін. Одан кейін жаңа балалар пульмонологы, аллергологы, кардиохирург, көз дәрігері балалар, гастроэнтерологы болып бөліне береді. Сонда жеке-жеке оқытылады ғой, бұл мамандықтар? Жеке-жеке оқытылады. Біз, мысалы, бірінші курстан бастап педиатрияны тереңдетіп оқытты. Ал қазір отбасылық дәрігерлер тек 2 жыл, мысалы, толық отбасылық дәрігер бітіреді, одан кейін барып резидентураға түсіп барып педиатр болады. Ол да, сондықтан олар педиатр біз сияқты бірінші курстан бастап қарамайды деп ойлаймын, оқымайды. Оған көп уақытта керек, сағаттары көбейу керек. Сондай мәселелер бар қазір елімізде. Және көп деген Германия, мысалы, Ресей сияқты мемлекеттер, ол жаңағы Болон конвенциясына негізделген ғой, содан бас тартып отыр. Олар педиатрияның өзекті екенін біліп жапқан жоқ факультеттерді біздің еліміздегідей. Сол кемшіліктерге байланысты қазір көп балалар дерті де саны көбейіп жатыр, түрлері де зерттелмей қалып отыр.
және өзекті мәселеге айналып отыр. Ол жерде біздің болашағымыз балаларда, жас атана аналарда зардап шегіп отыр. Енді Майра ханым, жаңада айтып кеттіңіз ғой, осы факультетті жабу туралы я шешім қабылдады осынан 10 жыл бұрын, я 2011 жылы. Осы себебі неде? Осыны білесіз бе сіз? Оның себебі жаңағы мен айтқан экономика жағынан деп ойлаймын. Бірінші себебі жаңа ақшаны үнемдеу болды, бірақ алайда бала денсаулығын ақшамен өлшемеу керек. Егер отбасылық дәрігер болса, сол дәрігерге ғана мысалы шығын жалақы төленеді ол. Ал педиатр дегеніміз бейінді маман ретінде қалып отыр. Екінші орында және шетел тәжірибесіне сүйеніп жауып отыр. Ал ол жақпен салыстыруға келмейді әлде де. Себебі бізде бала өсімі жоғары шетел Еуропалық мемлекетіне ғана. Ол жақта 10% болса, бізде 30% құрайды. Сол себептен бізде, Құдайға шүкір, қазір демография өсіп жатыр. Сондықтан жапқан дұрыс емес, әлде керісінше педиатрияға көп көңіл бөліну керек. Әлде де жоғары технологиялық құрылғылар әкелінуі керек. Міне жақсы жаңалықпен басталып отыр 2021 жыл. Мына облыстық біздің ауруханада компьютерлік томограф орнатылды. Енді балалар анау Алматыға баратын, бұрын басын тексертуге мысалы жағдай жоқ болатын. Қазір сондай жақсы жағдайлар, жаңалықтар болып жатыр. Рахмет, Майра ханым. Маржан ханым, енді жалпы айтыңызшы, өзіңіздің екі балаңыз бар, иә? Жалпы сіздерде учаскелік жаңағы педиатрларыңыз бар, иә? Сіздерге қаншалықты жаңағы көңіл бөліп тұрады, сіздің көңіліңіз тола ма ол жаңағы педиатрға, жаңағы балаларыңыздың жағдайын жиі сұрап біліп тұра ма? Осы жөнінде айта өтсеңіз. Біздің участкінің педиатры Белла Нагиевна өте керемет кісі, көңілім өте жоғары толады. Әрдайым күн болсын, түн болсын, әрдайым звондап бір кішкене сұрағымыз болып қалса, міндетті түрде жауап қайтарады. Сонымен қатар ол кісі ай сайын звондап баланы денсаулығын сұрап тұрады. Көп келмей кеттіңіздер, бәрі дұрыс па деп, ондай не, педиатрларға негізі көңілім жоғары толып тұрады. Маған өте ыңғайлы педиатрға қаратқан, баланы өзім емдегеннен қарағанда врачтың білімді адам, біледі баланың қай жері ауырып тұрғанын. Көбінесе сол кісілердің жаңағы көмегіне жүгінесіздер, иә? Енді жалпы бүгінгі тақырыпты алып отырған себебіміз, мысалы қазіргі кезде медицина басқа дүниені айтса, жаңағы қазақы емдом деген бар, иә, бізде. Көбінесе осы жаңағы педиатр дәрігерлер қазақы емдомға жаңағы қарсы, иә. Маржан ханым, айта өтіңізші, өзіңіз қазақы емдомдармен балаларыңызды емдейсіз бе? Оның ішіне не кіреді? Мысалы жаңағы майы деген. Иә, соларды айта өтсеңіз. Қазақ емдомдармен емдемеуге тұрсамын. Мен айттым ғой, педиатрға жолыққаннан кейін баланың өмірін ондай немқұрайлы қарағым келмейді. Сондықтан көбінесе сразу педиатрына, өзінің врачына звондап, не керек екен, қандай дәрі алуым керек, не болмаса қалай емдеуім керек екенін сұраймын. Егер ол кісілер рұқсат беріп атса, міндетті түрде емдейтін едім. Ал көп ондай қолданбаймын. Өйткен баланың денсаулығы, ол қазақи емдомды қабылдай ма, қабылдамай ма, мен оны білмеймін. Мен өзім врач емеспін ғой, баланың өмірімен өйтіп немқұрайлы қарай алмаймын. Енді қараңызшы, бұрынғы ата бабаларымыз жаңағы экология таза болған ғой. Иә, мен сауалымды қойып алайын, иә, одан кейін жауап бересіз. Мысалы қараңыз, айтады, екі ақ сөзбен айтқан ғой, балаға сөз тиеді, немесе көз тиеді, не болмаса суық тиеді, иә. Суық тиген кезде қойдың майымен сылап, қойдың майын жаңағы сүтке қосып беріп, иә, сонымен емдеп алады. Ал жаңағы көз тиген кезде ұшықтап жаңағы баласына әртүрлі жаңағыдай ұшықтап, иә, сіріңкемен ұшықтайды деген бар, тұзбен, нанмен деген сияқты бар, иә. Сонда қалай? Ол әрбір қазақи отбасыда ондай нәрсе бар деп ойлаймын. Негізі үлкен кісілер бар үйде, міндетті түрде деп айтылатын шығар. Бірақ өзім көңілге көз тиеді дегенді көңілге алмауға тырысамын. Ал кішкентай жаңағы дүниеге сәби келгеннен кейін жаңағы ішіне жел тұрмас үшін қойдың майын жағып жатады. Осындайларды қолдандыңыз ба? Дәрігер жаңағы рұқсат бермесе де?
А ондай рұқсат бермеген болмады, өйткені 40-ына шыққанға дейін қолдандық. Қойдымаймен ішін сылап, бірақ қойдымайын ішкізіп, ондай... Дәрігердің кенесін сіз өзіңіз қолдан. Жоқ әлде кенес берді ме дәрігерлер? Ишін қысылауға ма? Оны сұрамадым. Именно сол. Бірақ оны енді аты немен тұрғаннан кейін, енем ішін сылайық, ішін баланы сылап қойып. Үйдегі үлкендердің айтқанын мен жасадыңыз. Енді Майра ханымнан сұрайық. Майра ханым, жалпы осы қойдың майы деген дүниемен жаңағы баланы сылау, оған беру, жалпы қазақ емдомдармен емдеу қаншалықты дұрыс? Қазақы емдомдарым емдемеу керек деп жоққа шығаруға болмайды. Енді ата-бабамызда, далада, медицинада амамаған кезде қолда бар амалдарды жасаған ғой. Бірақ нақты айтар мысал жаңа, бір жасқа дейінгі балаға, бес жасқа дейінгі балаға сол майынды ыстып сылау, керісінше денсаулығына кері әсерін тигізген өзім тәжірибемде көргемін. Қандас бауырларымыз көбіне қолданады ғой. Жана ең бірінші шай қорған несінде болған жағдай, баласын қойдың майымен денесі қызу жоғары болып тұрған баланы қойдың майымен сылаған, жақсылап сосын оны көрпеге, қалың көрпеге ораған, сыртынан жіппен байлап бесікке жатқызып қойған. Ана балада денесі одан сайын істейді. Одан сайын жаңағы ыстылған құйрық майы бар, өзінің дене қызуы бар. Оларда әлі терморегуляция дейді, қызуды реттейтін орталық жүйке жүйесі әлі дамып біткен жоқ, жетілген жоқ. Сондықтан кер әсерін екі жақты өкпе қабынуына шырап, баланы дер кезінде медициналық сол жерден мен жедел жәрдем шақыртып, анасымен бірге облыстық ауруханаға жеткіздік. Сол жерде екі жақты өкпе қабынуы болған. Және де көп деген жағдайлар бар. Енді Майра ханым, айтыңызшы, жалпы медицинада осы қойдың майы, майының зияны туралы кәдімгідей дәлелденген бе? Зияны ол дәлелденген болғанда баланың өзінің физиологиялық ерекшеліктеріне байланысты ғой. Мысалы, теріні бітеп қояды, ол тері демалмайды. Баланың терісі үлкен адам сияқты ыстықтаса, өз шешініп тастай алмайды, терлесе айталмайды, өзінің ал қай жері ауырып тұрған айталмайды. Сондықтан барлық ауруға ем жасай беруге болмайды, оңды солды. Енді дәл қазір қымбатты көрермендер осы қазақы емдоммен жалпы медицинаның арасындағы жаңағы бір-біріне қарама-қайшылық туралы алдағы сұхбатымызда айтамыз. Ал дәл қазір сюжетке кезек берейік, экранға назар аударсаңыздар. Педиатр өсіп қалыптасып келе жатқан сәбидің денсаулығы мен күтіміне жауап беретін медицина қызметкері. Бұл машақаты көп, жауапты мамандық, ұқыптылықты, сабырлық пен балаға деген шынайылықты талап етеді. Неге десеңіз, өзін не мазалайтынын айта алмайтын нәзік жаратылыспен жұмыс жасау шеберлік емес пе? Ал нағыз маман әр сәбидің бабын таба білуі тиіс. Дені сау және науқас балалар туралы кейбір мәліметтер Үндістан, Қытай мен ежелгі Египет ғалымдарының еңбектерінде пайда болған. Сондай-ақ бала күтімі жайлы алғашқы кеңестерді Ибн Сина, Гиппократ, басқа да ғалымдардың шығармаларынан жиі кездестіреміз. Педиатрия жеке ғылым ретінде 19-шы ғасырдың жартысында ерекшелене бастады. Педиатрия күні 1802 жылы Париж қаласында Тұңғыш балалар ауруханасының ашылуымен сәйкес келеді. Осылайша 19-шы ғасырдың аяғында Парижде мектеп ашылып, ол бүкіл Еуропаның балалар дәрігерлерін дайындайтын орталыққа айналды. Ардақта ғайын, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 40-17-57, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Енді Маржан ханым, жалпы айтыңызшы, баланың денсаулығы мұқты болу үшін, оның жаңағыдай денсаулығына бір кінәрат болмас үшін, педиатрлар жаңағы барлығын түсіндіріп өте ме сіздерге? Я, міндетті түрде. Жаңағы нелерді айтады ең басты? Мысалғы, таза ауада көп бала таза ауамен жұтсын, далаға шығыңыздар көбінесе. Мысалғы, жеміс жидектерді
жуып, соның бәрін расписание дейді ғой, рет-ретмен айтып беріп отырады. Я, кезең-кезеңмен. Мысалы, кішкентай кезінде 40-на шыққанға дейін көбінесе далада жүрсін бала, кішкене күн сәулесін алсын, витаминдерді, Д витамині дейді ғой, дәрумендерін алсын деп, сондай нелер, кеңестерді айтып отырады. Майра ханым, жалпы айтамыз, я, бұрынғы кезде медицина дамымаған кезде ата-бабаларымыз жаңағы қазақы емдомдарды жасап, балаларын емдеп алған деп. Сол кезде олар жаңағы, қазір айтасыздар ғой, баланың, я, жаңағы бітеп тастайды, я, сіз айтқан жаңағы зиянды жақтары. Сол кезде қалай ол кісілер жаңағы осын барлығын жаңағы біліп отырған? Ол кезде, ойлаймын, жаңағы экология таза болған, ауру түрлері де бұндай көп болмаған, және ақпараттық технологиялар әртүрлі жемшедек, гендік жемшедектерді тұтынбаған, таза өнімдермен тұтынған ғой, ата-ананың өзінің, анасының өзінің денсаулығы мықты болған, ол да әсер етеді. Және де ол кезде енді өлім-жітім ешкім тіркемеген ғой, өлім-жітім саны балаларда жоғары болған. Қазір кезімен салыстырғанда, мен ойлаймын, сол ерте диагностика болмаған, анасы жаңағы неде жүріп, сиыр сауып отырып, мысалы, дала егіншілікте жүріп, босанған, үйде босанған, оның бәрі. Майра ханым, сөзіңіз аузыңызда, кешіріңіз, сөзіңізді бөлсем, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдайықшы, сәлематсыз ба, көрермен, тікелей эфирде сіз тыңдап отырмыз сізді. Сәлематсыз ба? Тыңдап отырмыз сізді. Сауалыңыз бар ма, көрермен? Аға, бар сауалым. Сұрақ қояйын дегем, 34 аптада ерте босанып қойдым. Бар сауалым. Иә, тыңдап отырмыз. Жалғастыра беріңіз, естіп отырмыз. Сол қызым сары болып қалды. Сол сарылығы уже 2 айға созылып жатыр. Лапа көмектеспейді, ұрсасан көмектеспейді. Егер бұл жылтуқаны емдемесек, не болады, қандай нелері бар. Көрермен, есіміңіз кім сіздің? Мен есімім Назерке болады. Назерке, сіз жаңағы дәрігерге хабарласып айттыңыз ба? Не болмаса, үйге шақырып көрсеттіңіз бе балаңызды? Көрсеттім. Қазір? Лампада жатсын деді, ұрсасан жазып берді. Бірақ сонда да билрубин түспейді. Назерке, сіз телефонды қоймаңыз. Бізде тәжірибелі маман Майра ханым отыр. Осы кісіден сұрап көрейік. Кеңесін тыңдап алсақ. Ең алдымен жаңа жақсы сауал, Назерке ханым. Ол жалғыз бұл кісі де емес. Қазір көп деп осы созылмалы балалар неонаталды жылтуға сарғаю деп аталады. Немесе жаңа өтпелі физиологиялық сарғаю деп атайды. Бұның көп деген себептері бар. Яғни ана ауыр аяқ кезде әсіресе алғашқы жүктіліктің 4 апталығында жаңа токсикоз дейміз, сондай қиын болды ма, немесе тұмауға шалдықты ма, немесе қан аздық болды ма, немесе жұқпалар дейді ғой, жұқпаның түрлері де, анада стресс болды ма, жұмыс жағдайы жаңағы өндірістік зиянды заттармен жұмыс жасады ма. Соның барлығын анықтау бұл жерде тиянақты анамнез жиналу керек, яғни өмір тарихы баланың. Және де қандай дәрумендер қабылдады, және жүктілік, не үшінші жүктілік, алдыңғы балаларды қалай өтті. Назеркеден сұрайықшы. Назерке, сіз байланыстасыз ғой, е? Жалпы айтыңызшы, балаңыздың жаңағы анализ тапсырдыңыз ғой? Тапсырдым. Инфекцияларға. Қандай қорытынды шығарылды, дәрігерлер не деді одан кейін, жоғалды сізге жаңағы ешқандай жауап қайтармады ма? Жоқ, қайтарды, сарына түсіру керек деді. Біз әлі БЦЖ-сінде алмадық, бірақ оны сарына түсіретін қандай бір жақсы дәрілер бар ма, біз білмейтін соны сұрайын деген ой. Өкінішке орай қазір жаңа туған баланың ағзасының ерекшелігіне байланысты көп деген дәрі-дәрмектер 18 жастан бастап қолданылады. Біріншіден ол жаңа таблетканы іше алмайтындықтан, екіншіден дәлелдеу базасы жоқ болғандықтан,
Және де баланы өз ағзасы күресу иммунитетін жоғарлату мақсатында. Егер қазір дәрі берсек, ол асқазаны әлі дұрыс жұмыс жасама жетілмеген, жүйке жүйесі дұрыс жетілмеген. Соның барлығын тексеру керек, бұл жерде диагностика тиянақты болу керек деп ойлаймын. Ең алдымен жаңағы ифана внутриутробный инфекция дейді, жатыр ішіндегі жұқпаларды анықтау керек. Қандай да бір жұқпалар бар ма? Және де балалар инфекционист маманы бар. Осы Талдықорған қаласында сол кісіден кеңес алу керек. Бейінді мамандардан және невропатолог маманы міндетті түрде қарау керек. Майра ханым, енді айтыңызшы, жалпы осы бала сары болып туылған балаларды, жаңағы балаларда қаншалықты жаңағы осы сары болу, жаңағы айтып отырмыз ғой, билирубин көбейіп кете, қаншалықты зиян, одан кейін оның бір жаңағы жеңіл бір емдеу жолдары бар ма? Соны айта кетсеңіз. Оның салдары жүйке жүйесіне әсер етеді, баланың жүйке жүйесінің дамуына, яғни әртүрлі жүйке ауруларына шалдығуы мүмкін. Одан кейін балада жаңа көз көру, одан кейін ас қорыту жүйесін бар нашарлауы мүмкін, нашарлауына әкеп соқтырады. Және бүйрек қызметін нашарлауға әкеп соқтырады. Ең алдымен бірінші орында сол жүйке жүйесіне өте салдары қаупі жоғары десем болады. Енді Маржан ханым, сізден сұрайық, сізде екі жаңағы балаңыз бар, иә? Осындай жаңағы сары болып туу деген сияқты әртүрлі жағдайлар сіздерде болған шығар. Қалай жаңағы емделдіңіздер, иә? Қанша уақытта кетті? Тәжірибеңізбен бөлісе кетіңіз. Бізде экранның ар жағында қаншама жаңағы аналар бізді қарап отыр. Иә, екі қызым, екеуінде де сарылығы болды, бірақ аса қатты болған жоқ. Дегенмен перзентханадан сарылығы кетпей бізді шығарған жоқ. Наблюдение дейді ғой, қаралының қасында сөйтіп қарап отырып, күнделікті лампасында қойып, күнделікті дәрілерін беріп, сөйтіп, шыны керек бір аптаның ішінде кетіріп шығарды. Ал сол педиатрлар өздері қарап, сөйтіп, үйге келгенде екінші үлкен қызымда солай болды, екінші қызымда бәрі жақсы болып, үйге келген кезде сарылығы бізге байқалды да. Сол кезде біз бірінші педиатр бірінші күні келеді ғой. Ауруханадан шыққаннан кейін бірінші күні келеді ғой. Сол кезде педиатрымыз бірден айтты. Баланы күн сәулесіне көбірек шығарыңыздар. Және де мен бір 2-3 күннен кейін келіп тағы тексеріп кетемін деді. Күн сәулесіне дәрі бермеді, тек күн сәулесіне. Жоқ, бірінші күні, өйткені қатты емес деді. 3-4 күнде біз 3 уақыт далаға шығарып жүрдік күн сәулесіне. Енді жаздың күні болғандықтан бізге ол жеңіл болды. Содан кейін 3 күннен кейін келді де, сіздерде жақсы андай дәрі беруге керек емес. Егер сарылығы көп болса, онда дәрі жазып берер едім деді. Дәрі бермей-ақ күн сәулесімен витамин дәрумендер алып отырып, балаңыз емделеді деп, ана сарысы кетеді деді. Сондықтан біз солай кетірдік. Енді Майра ханым, айтыңызшы, жалпы жаңа перзентханадан 3 күннің ішінде қазіргі уақытта жібере салады, иә? Үйге келгенде сарылығын байқап жатады. Бұл тек қана жаңа Маржан ханымның басынан өткен жаңағы дүние емес. Қаншама ата-ана осындай жаңағы жағдайларға таппалып отыр, иә? Жалпы дұрыс па? Айтыңызшы, не болмаса ауруханада ол жаңағы қараған педиатрларға байқалмауы мүмкін ба? Жоқ, әлде үйге келгенде пайда болатын дүние ма? Сол жағын кішкене. Ол 7-ші күні, 7-ші баланың туылғаннан бастап, 7-ші тәуліктен бастап біліне бастайды. Көбінде, көп жағдайда. Ол жаңағы нағыз физиологиялық сарғаюдың жеңіл түрі. Егер үйде жаңа күн сәулесімен лампа деп жатады, фототерапия ғой, ең негізгі емі күн сәулесімен емдеу. Демек, үшінші күні байқалмайды ауруханадан шыққан кезде. Егер олар байқаса, міндетті түрде емдемей жібермейді, олар анализ алады. Жаңағы 3 күнде де пайда бола береді. Бола береді. Ол әр баланың айтып тұрмын ғой, үлкен ересек адамдардікінде мынандай бір қатып қалған ереже жоқ. Әр бала өзі жеке индивид. Әр баланың өзін жеке, әр бала әртүрлі. Рахмет, Майра ханым. Қымбатты көрермендер, біздің арнадан ауыспаңыздар. Дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз.
Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфаркттан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыс бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Саумал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермендер, сұралғы тікелей эфирде бізге хабарласыңыздар. Біз бүгін жалпы педиатрлардың, жалпы баланың өміріндегі маңыздылығы туралы айтып жатырмыз. Біз сіздерден қоңырау күтеміз. Енді Маржан ханым, сізден сұрайық. Жалпы осы ата-аналарға ең қиын сұрақтардың бірі деп ойлаймын. Екпе жасату керек пе, жоқ әлде жоқ па, оның пайдалы және зиянды жақтары қандай? Сіз алдымен айта өтіңіз, содан кейін Майра ханым оны бізге түсіндіре кетер. Егер екпе жасату керек болып жатса, ол ешқандай зиянын, енді алдын-ала қашқан кездеріңіз болды ма екпеден? Жоқ, қашпадық. Уақытылы әр екпені уақытылы алдық. Соған да байланысты ма деп ойлайым, екі қызымда бір жасқа дейін, Аллаға шүкір, ауырмады. Өзім сондай не деп ойладым. Өйткені біз екпені, әр екпені уақытылы жасап отырдық. Және оны неден, қандай екенін бәрін алдын ала түсіндіреді ғой. Медсестралар түсіндіреді, өзіміздің педиатр врачымыз түсіндіреді. Сондықтан оған кәдімгідей тексерістен өткізет баланы, одан кейін болама. Ол мысалы бала кішкене ауырып тұрып барсақ, оны салғыздырмайды. Оны салғыздырмайды. Емдейді бірінші баланы. Өзіңіз айтасыз ба, балам кішкене жаңа тұмауратып тұрған сияқты, мұрны бітеліп тұрған сияқты деген сияқты? Міндетті түрде, міндетті. Екпе жасатар алдында міндетті түрде соның бәрін тексереді. Енді жалпы маманнан сұрайық, я қазір көп ата-аналар осы екпеден бас тартып, жаңағыдай жаңағы мен салдырмаймын деген сияқты қағаздар жазып беріп жатады, я осы екпенің жалпы пайдалы жағын, содан кейін зиянды жақтарын айтып кетсеңіз. Жалпы зиянды жағы бар ма оның? Екпенің зиянды жағы болады, егер қарсы көрсетілімдер бола тұра балаға екпе салынса. Әрине асқынулар болады. Мысалға қандай көрсетілімдер айта кетесіз? Мысалы, барлық острый дейді, жедел жағдайлар, оған кіреді жаңағы жоғары температура, баланың дене қызуы, одан кейін қабыну, жедел қабынулар, одан кейін ауырсыну симптомдары кіреді. Және баланың жүйке жүйесіндегі ауытқулар, судороги дейді, тырысулар. Егер бала мүгедек болып туылса, балалар церебралды параличі дейді, эпилепсия. Оған әр маман педиатрға келгенде, бірінші мамандарға жібереді, невропатолог қарайды. Ол екпе салуға рұқсат деп жазады, хирург кеңес береді. Грижасы бар ма, жаңағы несі шыққан жоқ па, дисплазия, жаңағы жамбас буын тексереді. Жұмыртқасы ер бала болса, орнында тұрма жоқ, кіндік грижасы бар ма, барығын сүйіктер тегіс па, шығу жоқ па, ешқандай жарақат алған жоқ па қарайды. Сол мамандардан өткеннен кейін барып, рұқсат береді, педиатр келіп оны баланы толық шешіндіріп, алдымен өлшейді. Майра ханым, енді осы тұста сізге бір сауал қойғым келіп отыр. Жалпы осы баланың денсаулығына көбінесе дәрігерлер жауапты, иә? Енді ата-аналары көп жағдайда ол дәрігер емес қой. Оның қай жері ауырып тұрғанын барлығын жаңағы педиатр білу
тиесі, иә. Одан кейін енді жағдайлар болып жатады. Баланың бір жері ауырып тұрып, екпе салып қойған, одан кейін жаңағы мүгедек болып қалған балалар бар, иә. Сондықтан бұл жерде кім кінәлі болады? Жаңағы білместік істеп екпен салған жаңағы дәрігер ме, жоқ әлде ата-ана ма сол жаңағы екпеге апарып отырған? Өз баласының енді ол дәрігер емес қой, білмей қалуы мүмкін қай жер ауыратынын. Енді мына дәл екпеден мүгедек болып қалды деп айту үшін нақты сот медициналық сараптамасы тағайындалады, тексерістер болады. Ол мүмкін бала солай туылған болуы мүмкін, бірақ ол белгілер байқалмауы мүмкін екі айға дейін. Одан кейін нағыз сол тұсқа келіп қалуы мүмкін. Енді болады 100%-ның бір 0.1-0.5%-ға дейін солай асқынулар болады. Екпе салған жерде дұрыс салмаған, техникасын сақтамағаннан болады. Және де баланың температурасын дұрыс өлшемей асығыс, кейде термометр істен шығып қалуы мүмкін, әртүрлі асығыс. Мысалы қазір педиатр жетіспегендіктен кезек көп болады, тез-тез кейде дәрігер жоқ болып қалады, медбике жібере салады, прививкаға енді әртүрлі жағдайлар болады. Сондай кезде өте сақ, абай болуымыз керек. Өте асқан жауапкершілікпен мұқият қарап, тексеріп, баланы, енді ол біреудің баласы сізге сеніп тапсырып отырғаннан кейін ондай неге баруға болмайды. Қателіктер жібермеуге міндеттіміз. Майра ханым, енді қараңызшы, жалпы туылғаннан жаңағы жүрегі ауырып тұратын, иә, жаңағы ота алған балаларға екпе салдырмайды. Иә, сонда оның пайдасы болмаса, ол балаға демек қажет емес болып тұр. Ал сау балаға не себепті сонда екпе алады? Осы жағын біраз түсіндіре кетсеңіз. Жүрегіне... Бәрібір де ол, қараңыз, екпе деген 3 жасқа дейін, иә? Неме болмаса 2 жасқа дейін бе? Екпе алатын кезеңдер, әр жаңағы 1 айлық бар, иә? 2 айлық, 4 айында бар. Содан кейін 1 жаста, 1 жас 6 ай, 2 жас, 2 жас 6 ай солай бөлінеді. Иә. Одан кейін 6 жаста бар. Ал мысалы қаншама ата-ана екпені салдырмай жаңағы бас тартып атқандар бар, иә? Олардың балаларына бір зияны бар ма екпе алмаған? Әрине зияны бар. Қазір осы жаңадан бұйрық шықты денсаулық сақтау министрлігінің. Екпе алмаған бала ертең бала бақшаға барады, мектепке барады. Сол кезде ол аурудан ол қорғалмаған ағзасы. Сол аурумен ауыратын болса, ол мектептегі жалғыз өзі сыныптағы барлық баланы, топтағы барлық баланы жұқтырмауына кім кепіл, мысалы. Және де ол екпе егер зиян болса, ондай қаншама тиянақты зерттеулерден өтеді, вакциналар, тексерістерден өтеді. Содан кейін бар фармацевтика жағынан тексерістен өтіп барып салынады ғой, ол сапасын барын бақылау, бізде құзырлы органдар бар, барлығын тексеріп барып жіберіледі. Сондықтан мен ойлаймын, зиянынан гөрі пайдасы көбірек. Ол ота, жүрекіне ота жасағаны ол алмайды деген сөз емес, ол мәжбүрлі түрде алмай отыр ғой. Жүрегіне ота жасағаннан кейін, бір 6 айдан кейін егер де жүрек ота жасаған маман рұқсат берсе, кардиохирург алады. Ол басынан бастап жаңа 2 айлық прививкасын алады, одан кейін 1 айдан кеп 3 айлығын алады. Ол бәрібір де сол екпеге қарсы, өзінде ауруға қарсы иммунитет болу керек балада. Алады. Майра ханым, өте жақсы айттыңыз. Енді экранның ар жағында отырған біраз ата-аналар өзіне керек кеңес алды деп ойлаймыз. Енді жалпы екпеге қатысты осымен аяқтайық. Ең бастысы ата-ана да, жаңағы екпеге жіберіп отырған дәрігер де өте мұқият, абай болғаны дұрыс, иә, баланың денсаулығына. Енді тағы бір көбінесе ата-аналар тарапынан жаңағы қойылатын сауалдардың бірі жаңағы баланы неше жасқа дейін жаңағы емізу, ана сүтімен емізу керек деген сауал осы жиі қойылады. Жаңағы қазіргі кезде шетелдік жаңағы немен 3 жасқа дейін емізу керек деп жатады, иә. Осы жайында айта өтіңіз. Алдымен Маржан ханымнан сұрайық, иә. Одан кейін жаңағы қосымша тағамдармен тамақтандыру жалпы қаншалықты дұрыс? Сіз осындайларды қолдандыңыз ба, Маржан ханым? Иә, бірінші қызымда мен қосымша тамақпен қолдандым, өйткені бірінші сәбиім, мен көп нәрсе білмедім. Сол перзентханадан мен қосымша тамақпен қолданып шықтым.
бірақ сонымен қатар бірге еміз үйде жүрдім. Ал екінші қызымда мені бір жарым жасқа толды, әлі күнге дейін бала емеді. Енді Майра ханым, сізден сұрайық. Неше жасқа дейін? Сақтау үйімінің тұтас бір бағдарламасы бар. ИВБДВ деп қысқаша айтылады, оны тарқата айтсақ, балалық шақтағы ауруларды ықпалдастыра жүргізу деген интегрированный ведение деп жатады. Сол бойынша осы ана сүтінің мағынасына зор мән берілген, ол жерде айтылады, бір жасқа дейін тек қана ана сүтімен су да бермейді, ешқандай қосымша тамақсыз бір жасқа дейін. Және де оны жалғастыра беру керек, қосымша тамақ енгізе отырып, үш жасқа дейін ана сүтімен қоректендіру керек. Мен өзім де көп балаланым, енді барлығында тек қана біреуіне қосымша тамақ берген емеспін, соста берген емеспін. Тек ана сүтімен үш жасқа дейін. Еміздім. Үш жасқа дейін. Үш жасқа дейін. Үш жасқа дейін бала бір жастан асқан кейін жаңағы біз әр түрлі тәтті жаңағы, я алманың жаңағы несін беріп жатамыз. Олар қосымша тамақ, негізгі тамақ ана сүті. Омен қоса ана сүтімен де бола береді. Одан кейін жаңағы бір жасқа дейін суда жаңағыдай бермеу керек деп қалдыңыз. Не себепті, мысалы, қазір екі айлық балаларға жаңағы менің өзімнің құрбыларым бар, я достарым бар деген сияқты су бер деп жатады. Жаңағы су деген өте жақсы, пайдалы деп бұл қаншалықты жоғым. Ана сүтінің құрамында су да бар, баланың ағзасына тол қажеттілігін өтейтін дәрумендер де бар. Е, С, М де иммуноглобулин барлық түрі бар, барлық толық витаминдер де бар, деп ойлаймын, оны бекер нетпейді, дәлелдемейді, денсаулық сақтау ұйымы бекер ұсынбайды. Сондықтан ал берген жағдайда зиян ба? Берген жағдайда енді оның ана сүтін емізе алмау көрсеткіштері бар ғой жаңағы. Бірқатар егер егіз бала болса, сүт жетпейді мысалы. Егер анасы студент болса, мәжбүрлі түрде сабаққа бару керек. Басқа қалада оқитын болса, тастап кету керек. Сонда кезде қосымша жаңағы құрғақ сместер деп айтамыз ғой. Сондайлар беру керек енді бала аш қалмас үшін. Ал негізі барынша ана жүктілікті жоспарлаған кезде ана ең бірінші өзінің денсаулығына көңіл бөлу керек. Мен жауапкершілік алу керек. Кейін ой, дәрігерлер жауап береді, осы балама бірдеңе болса деген ол қате ұғым. Сондықтан ол ана сүті толық болу үшін алдымен ана өзін 9 ай бойы дайында толық дәрумендерді ішіп, дәрігердің кеңесін орындап, жаңағы консультация, кеңес алып, приемға барып тұрса, ешқандай да ана сүті жетіспеушілігі болмайды деп ойлаймын. Одан кейін Майра ханым, мысалы қазіргі кезде айтады, я баланы туғаннан бастап үйрету керек, 2 сағат сайын жаңағы емізу керек деп жатады, я не болмаса 3 сағатқа дейін бала шыдайды, өйткені жаңағы ас қорытылу керек деп айтып жатады. Осыны айта кеттіңіз, жалпы бала сұраған сайын жаңағы тағамын беру керек пе, жоқ әлде бұл қате ме? Қате емес, баланың потребованию дейді, талабы бойынша емізу керек. Бала ол да болашақ азамат, оның өзінің талабы бар мысалы. Сол баланың талабы жыласа, егер сұраса, беру керек емізу керек. Ол 2 сағат, 3 сағат деген дұрыс емес. Болмайды, иә? Маржан ханым, сіз қалай жаңағы енді қосымша тамақ бердім дедіңіз, иә? Оның өзі жаңа қосымша тамақтарды бір бергеннен кейін арасы 3-4 сағат болу керек деп жатады, иә? Өйткені ана сүтіне қарағанда ол қосымша тамақтың қорытылуы өте баяу жүреді екен. Сіз қалай істедіңіз? Кімнен кеңес алдыңыз? Кеңес болғанда қайтып келген кезде сол педиатрларды кеңес алдым міндетті түрде. Енді үлкен қызымда еміздім ғой. Сонымен қоса мен қосымша тамақ бердім. Өйткені көп жылап, мен ойлайтын, енді қарны ашып, тоймай қалып, сөйтіп жатады ма деп қосымша тамақ беріп отырдым. Бірақ арасы біраз уақыт болатын, 2 сағаттай. Кәдімгідей қадағалап отырдыңыз? Қадағалаған жоқпын, бірақ енді шамамен сондай уақытта болатын. Ал кішкентай қызымда мүлдем қадағаламаппын. Сұраған уақытында емізіп отырам. Қазір енді бір жастан асқаннан кейін күнделікті өзі күндіз тамақ ішеді, тек қана арасында жатарда, ұйықтар алдында сондай да
өзі ақырындап өзі шығып бара жатыр. Сезінем. Одан кейін, Майра ханым, жалпы педиатрлар баланы 15 жасқа дейін бе, қанша жасқа дейін қарайды? 0 жастан 15 жасқа дейін. 0 жастан 15 жасқа дейін, иә. Рахмет, енді қымбатты көрермендер, біз сіздерден қоңырау күтудеміз, бізге хабарласыңыздар. Бүгін жалпы педиатрлардың баланың өміріндегі жаңағы маңыздылығы жайында айтып отырмыз, біз сіздерден қоңырау күтеміз әлі де, хабарласыңыздар. Енді жалпы Маржан ханым, айтыңызшы, экранның аржағында отырған жас ата-аналарға, я, жаңағы, жаңадан босанған келіншектерге өзіңіздің бір кеңесіңіз бар ма айтатын? Қалай күтіну керек, балаға қалай қарау керек деген сияқты, я, алғашқы айларында өте қиын болады ғой, я, бірінші рет жаңағы босанып тұрған аналарымыз бізді көріп отырған шығар. Соларға қандай да бір кеңесіңіз бар ма? Енді кеңес болғанда, жалпы жас ата-аналарға жаңадан алғаш рет сәбиін қолға алған ата-аналарға айтарым, қандай жағдай болмасын, баланың денсаулығын міндетті түрде өзі және өзімен бірге өзін маман білетін мамандарға жүгінгені дұрыс. Егер баланың денсаулығына байланысты нәрсе болса, міндетті түрде педиатрмен ақылдасып барып, солай шешім қабылдаған дұрыс, өз бетінше баланы емдеу керек емес деп. Майра ханым, сізге мынадай бір сауал қойғым келіп отыр. Жалпы жаңағы қазақы емдомдармен емдеу ол ескінің сарқыншағы деп жатады, иә, қазір медицинада оны қолданбайды деп жатады. Олай болса, неге біз жаңағы баланы қырқынан шығару дегенге сенеміз? Жоқ әлде жаңағы қырқынан шығару сол бір медицинамен бір байланысы бар ма? Соны айта кетсеңіз. Иә, қырқынан шығару деген баланың ағзасына қай жағынан алсақ та, психологиялық жағынан, салт-дәстүрге, гигиена жағынан алсақ та, даму жағынан да, даму жағынан алсақ та, ол өте дұрыс, оны қолдаймын. Қырқынан шығармайтын қазақ жоқ шығар деп ойлаймын. Барлық мұсылман халқы қырқынан шығарады баланы. Қырық қасық суға жақсы-жақсы ниеттерін, тілектерін айтып шомылдырады. Күміс, оның да емді қасиеттері бар, күміс тиындар, теңгелер салып шомылдырады дейді. Тырнағын, шашын алады, ол жағы іште жатқан, ол бөлек әлем, ол соның барлығын тазалап, жаңа өмірге адам болды деп. Тіпті адам қайтыс болғанда да қырқын береді ғой мысалы. Содан кейін барып мәңгі мекенге кетеді деп жатады. Оның барлығы сол діни тұрғыдан салт-дәстүр барлығы жақсы. Иә, көп рахмет Майра ханым сізге. Енді өзіңіз қорытындыласаңыз, тәжірибелі маман ретінде, иә, кеңесіңізді айта өтсеңіз көрермендерге. Көрермендерге кеңесім, ешқашан да жүктілік кезінде денсаулықтарыңызға немқұрайлы қарамаңыздар. Қазір 85% жүкті аналарда қан аздық ауруы кездеседі. Ол неден фигурамызды ұстаймыз деп көбіне жас аналар тамақты жақсы жемейді, көшеде тамақ жасауға еріп, дайын фаст-фуд қолданады, жеміс-жидектерді көбірек қолдану керек, жаңа табиғи сүт, май, ірімшік, барлығын кальций деңгейі жоғары болу керек. Мұқият түрде қан талдауынан өтіп, дәрігердің айтқан әрбір кеңесін бұлжытпай орындап, баланың болашақ ұрпағының денсаулығына өте зор мән берсе екен деп ойлаймын. Керемет, рахмет Майра ханым, өте әсерлі, өте жаңағы мазмұнды әңгіме болды. Сіздерге алғыс білдіреміз келіп осы біздің студиямызға хабарласқаныңызға. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Тек аман саулықта жүздескенше, үйлеріңізде Жетісу арнасы қосулы болсын.